таңғы 8-ден имтиханға кірген түлектер түскі бірге таман шыға бастады. Оқушылардың бірі көтеріңкі көңіл күймен күліп шықса, кейбірінің көңілі жабырқан. Кейбір өтпеген тақырыптарда болады. Мысалға, тарихтан мысал көбінесе өтпеген тақырыптар болды. Сол жағынан қиын болды енді. Белгілеу парағын бір сағаттай алады, сол үшін уақыт жетпей жатыр көбісі адамдарға. Қобалжу болды ма? Да, өте қатты қобалжу, кейбір қыздар жылап, қысып. Қатал болды апай. Енді көмек вообще телефонды алған жоқпын өзімен бірге. Вот бір телефон алып тапсырдым, сол өзім жазып тапсырдым, жақсы тапсырдым деп ойлаймын. Талапкерлердің бірнешеуі ішке телефон алып кіргенін жасырмады. Өзін көрсетпеуді сұраған түлектің айтуынша, ол жауаптарды смартфоннан көшіріп алған. Сыртта күткендерде еш қиындықсыз көмектестік деп отыр. Телефонмен? Ол телефон алып кірді ме? Иә. Өз хабарласып отырмасыз ба? Иә. Гумилев атындағы Евразиялық университетте ОБТ-ның алғашқы күні 600-ге жоқ оқушы емтихан тапсырған. Ата-аналар сынақ барысын аудиторияға қойылған экран арқылы көріп отырды. Көрсетіп көрсеттір ғой, енді оған қарауға да қорқып тұрмын, қызым шындасам. Қинап отырмын, әр қозғалған сайын жүрегім ауырады. Сол далаға шығып қызымды күтіп отырмын да. Қобалжыдық. Уже неше күннен бері міне үйде бір өзім не маған маза жоқ, баламнан да байқадым бір түрлі бір не болып жүреді. Ұлттық бірыңғай тестілеудің алғашқы күнімен астаналық түлектерді жаңа білім және ғылым министрі құттықтады. Асхат Аймағамбетов сынақ нәтижесін негізінде мектептер рейтингісі жасалатынын, сөйтіп түрлі келеңсіздіктер туындайтынын мойындады. Әр мектеп, әр мұғалім, мысалы, өзі бір жоғарғы көрсеткішке жеткіземін, өйткені менен үлкен сұраныс болады дегендей бір сондай ой пайда болатын. Сондықтан біз осындай тұжырымға келдік. Және барлық әкімдерді сондай өтінішпен шықтық, бұндай рейтингтар болмау керек. Көмектескен мұғалімдер болып, директорлар болса да, мұғалімдер болса да, басқа адамдар болса да болса, оларға да заңнамаға сәйкес біз тиісті шара қабылданатын боламыз. Аумақты полиция мен арнайы жасақ өкілдері бақылап тұрды. Емтихан кезінде тіркелген құқық бұзушылықтар жайлы ақпарат алу мүмкін болмады. Биыл Қазақстанда 117 мың түлек ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысады. Сынақ 20-30 маусым аралығында 169 пункті де өтеді. Әсемгүл Мұхитқызы, Тимур Айтмұхамбет, Азат Ньюс.